Шымкент қаласында Тәуке хан Плаза қонақ үй ашылды. Үшінші мегаполистің өте қолайлы жерінде орналасқан қонақ үй туристерге ыңғайлы. 4 қабатты ғимаратта 82 номер бар. Қонақтарға жайлы жағдай жасап, сапалы қызмет көрсетеді. Тәуке хан Плаза қонақ үйінің ашылу рәсіміне куә болған әріптесім толықтырсын. Тәуке хан Плаза қонақ үйі Шымкенттің үлкен даңғылында орналасқан. Тәуке хан даңғылы 105/4 мекен жайында орналасқан ғимарат алыстан көз тартып тұр. Елдің назарын өзіне қаратқан қонақ үйдің сыртынан ақ байқауға болады. Шет мемлекеттен келетін туристерді қамтуға қауқары жетерлік екенін. Лентасын қиюға Шымкент қаласы әкімінің орынбасары Мақсұт Исақов келіп, кәсіпкерлерді қолдауға әкімдік қашан да әзір екенін айтып өтті. Бұл біздің қаламыздың тағы да бір жаңағы бизнес несі, нүктесі. Бұл жаңағы біздің туризмді арттыруға бағытталған сондай үлкен бизнес. Маған жаңа ақпарат беріп жатыр. 2 миллиардтан астам инвестиция жүрге салынған. Болашақта сол 60 шақты жаңа жұмыс орны ашылады деп болып, жаңа жұмыс орындары, ол жаңа салық, ол мынау біздің қалаға инвестицияның көрсеткіші, құрылыс жұмыстарының көлемінің ұлғаюы, сондықтан мен апайдан жасаған жұмыстарыңыз сіздерге, сіздердің жанұяларыңызға құтты болсын, қайырлы болсын. Осы мынау істеп жатқан жұмыстарыңыздың жемісін көруге Алла жазсын. Осы мынау тағы да бір заманауи біздің қаламызға осындай бір жақсы объект, осы барлық қала тұрғындарына құтты болсын. Сүйікті қаламызға үлкен көрініс беріп тұр Тәуке хан бойында. Осындай бизнес барлықтарыңызға, елімізге, әр азаматтарға жұғысты болсын. Құлақас қонақ үйлеріңіз құтты, берекелі болсын. Тәуке хан Плаза деген атаудың өзі алыстан мен мұңдалайды. Тарихи атты жоғалтпай жаңғыртуды көздеген. Нысанның ішінде демалыс пен іскерлік кездесулерді өткізу үшін барлық жағдай жасалыпты. Қонақ үйдің орталық холында жайғасып, мәселені шешуге де ыңғайлы. Бір күн ішінде ағымдағы істерді талқылауға мүмкіндік беретін сәнді, тыныш және жайлы орта. Қаламыз жылдан жылға көркейіп келе жатыр. Мемлекет мүмкіншілік беріп отыр. Осындай бизнеспен айналысуға барлығына мүмкіндігіміз бар. Соныменен осы үлкен Тәуке хан көшесінің бойында осы жерге келген халыққа осы ата бабамыздың атына қойылған көше танысын, елге көрсін келген адамдар деп осы бір қонақ үйді салғымыз келді. Бала шағамыз, барлығымыз ойласа келе осыны дұрыс деп таптық. Қонақ үй мен мейрамханасы көп қаланың болашағынан көп үміт күтуге болады. Яғни туристер де көп келіп, экономиканың өсуіне мүмкіндік. Қонақ үй кәсібі де сондықтан шаһармен бірдей ілесіп дамып келеді. Шымкент қаласы әкімінің орынбасары Мақсұт Исақов бастаған қонақтар ғимаратпен толық танысып шығып сәттілік тіледі. Қаладағы кәсіпкерлердің саны көбейсе, жұмыссыздықтың саны азайып, халықтың тұрмыс тіршілігі артатыны анық. Үшінші мегаполис болғаннан кейін Шымкентке қонақ үйлер өте аз болып отыр ғой. Осыны Тәуке хан даңғылында бір керемет бір қонақ үй ашайық деп осыны соқтық. Ресторанный бизнес дедік. Алдында риза болған, одан кейін ризаны ассалам, бұл халал ресторан, гостиничный комплекс соғып көрейік деп осы соққан түріміз бар. 90 номер бар. 90 номер 180-200 адамға шейін сияды. Астымызда хостел бар спортсмендерге. Арал ол жерге 130 адамға шейін сияды. Дәміз екі этаж апарт отель. Өз ішінде газ плитасы бар, несі бар, жаңағыдай өзі кухнясы бар. Ішінде өмір сүріп жүре беруге болады, өмір сүріп. Тәуке хан Плаза қонақ үйі 82 номерден тұрса, соның басым көпшілігі жоғарғы санаттағы номерлер. Кітапхана, фитнес зал келуші қонақтардың ыңғайына қарай қызмет етеді. Ал таңғы ас денсаулыққа пайдалы мәзірден құрастырылған. Конференция зал 200-дей адамды қамтиды. Іс-шара өткізем деп ниет еткендерге мархабат. Шымкент қаласының Тәуке хан көшесінде орналасқан Тәуке хан Плаза қонақ үйіне келіп, сіз де қонақ болыңыз. Бағланбай Көбекқызы, Нұрберік Тұрғын, Айға қоғамдық телеарнасы.